Армысыздар, эфирге жасыл экономика бағдарламасы, студияда Мөлдір Доспаева. Ағылшындардың символын айналған британдық Биг Бен жасыл технологиялармен жабдықталуы мүмкін. Жуырда ел парламенті Биг Бенді күн панельдері және жарық теотты шамдармен жарақтандыру жөнде ұсыныс жасады. Бұл шара қаланың тарихи маңызы бар бөлігін энерготиімді аймаққа айналдыруға бағытталады. Сарапшылар, бұл технологиялар енетін болса, энерготиімділік көрсеткіштері 30%-ға артатынын болжап отыр. Күн панельдері сағат бетіне орналастырылуы мүмкін, ал ғимарат диодты шамдар арқылы жарықтандырылмақ. Сондай-ақ Биг Беннің қасбеті және шатырына күрделі жөндеу жұмыстар жүргізілмек. Қала әкімшілігі осылайша нысанның жоғалтатын жылу мөлшерін азайтуды көздеп отыр. Жұмыстарды уақытында орындау мақсатында арнайы экологиялық комиссия құрылды. Оның міндеті Лондондық орнықты дамыту бағытындағы жетекші қалалардың қатарына енгізу. Біздің түсінігімізде көмірді тек жылу алу үшін ғана қолдануға болады. Оны жағу барысында атмосфераға зиянды улы газдар бөлінеді. Дегенмен, бұл отын түрінің қарапайым адам біле бермейтін ерекше қасиеттері бар. Мәселен, көмірді газдандыру арқылы сұйық отын түрін алуға болады. Сәйкесінше, олардан ауаға таралатын CO2 мөлшері де кемейді. Мұнымен де іс бітпейді. Бұл отын түрінен бірнеше металл құймаларын ажыратып алуға болады. Мұндай технология бұрыннан белгілі. Қазақстанда көш соңынан қалмады. Еліміздегі Сарадыр кен орнында осы жүйені жүзеге асыратын тәжірибелік кешеннің құрылысы басталып та кетті. Бұл ғылыми жұмыстың нәтижесін жыл соңында көре аламыз. Көмірден газ алу технологиясы көптеген елдерде бар. Олардың жұмыс істеу принципі де бірдей. Тек әр жердегі көмірдің сапасына байланысты бейімдеу жұмыстарын жүргізіп отыру керек. Қазақстандағы көмір қорының болжамды мөлшері 224 миллиард тонна. Алайда оның тек 34 миллиардын өндіруге мүмкіндік бар. Ал бұл көлемнің 11 миллиардынан синтетикалық сұйық отын алуға болады. Көмір химиясы және технологиясы институтының ғалымдары көмірді газдандыру ісімен 8 жылдан бері айналысып келеді. Бұл уақыт ішінде олар көмірдің термодинамикалық және физикалық қасиеттерін зерттеп, өңдеуге қажетті катализаторларды жасап шығарған. Институт директорының айтуынша, бұл отыннан металл құймаларын да алуға болады. Бір тонна мұнай алу үшін 5 тонна біз көмір жұмсаймыз. Одан тағы да қосымша 100 килограмм мөлшерде карбамид немесе мочевин алуға болады. Сонан кейін 150 килограмм металдардың құймасын алуға болады. Сол сықылды мысалы қалған қалдықтардан мысалы ол құрылыс өнімдерін алуға болады. Мысалы ол кірпіш болсын, пена блок дейма сондай. Көмірді газдандыру кешені Сарадыр кен орнында салынатын тәжірибелік нысанда жүзеге асырылады. Бүгінде оның құрылыс жұмыстары басталып кетті. Жоспар бойынша кешенді жыл соңында іске қосу ойда бар. Ондағы газдандыру қондырғысы іске қосылмаса да сертханадағы жабдықтың шағын көрінісінде жұмыстар үздіксіз жүргізілуде. Көмірді газификациялап алынған газ қоспасын осы аппаратқа жібереміз. Негізінен аппараттың барлық процесі реакторда жүзеге асады. Бұл реактор арнайы катализатормен жабдықталған, ішіне катализатор енгізілген. Негізінен процесті уақыты ол әрқалай болады, біз процесті өзіміз белгілейміз. Яғни ол барлығы аппаратты түрде қолмен біз бағдарлама енгіземіз, ол бағдарлама арқылы басқарып отырамыз. Бұл жерде негізінен алуға болатын деп, ол яғни бензин фракциясы мен дизельдік отындар болып табылады. Газдандырылған көмірді сондай-ақ энергияға айналдыру мүмкіндік бар. Жобалаушылардың пікірінше, ең алдымен ол қуат мөлшерін кешенді жылыту үшін және электр қуатымен қамтамасыз ету үшін пайдалануға болады. Тас көмірден газды алу ғана емес, бұл кешенде тұрмыстық қалдықтарды өңдеу арқылы биоотын алу да мүмкін. Жобаны жүзеге асыруға қажетті қаржыны білім және ғылым министрлігі бөлген. Бұдан бөлек бүкіл әлемдік банктің технологияларды коммерциализациялау гранты да ғылыми жұмысқа қолдау болған.
Шығынсыз кіріс жоқ дегенмен бұл шығында анағұрлым азайтуға болады. Ғылыммен айналысатын зерттеушілердің басты мақсаты жобаларының экономикалық ғана емес, сондай-ақ экологиялық негіздемесінің болуы. Кейде қарапайым идеялардың өзі күтпеген жерден өмірге келіп жатады. Мәселен, қарағандылық өнертапқышта өз туындысын жасағанда үлкен нәтижеге қол жеткізетіндігін ойламаған. Алайда бүгінде оның том бір жылыту модулі өміршеңдігін ақтады. Қарағандылық өнертапқыштық модулі судың көмегімен жұмыс істейді. Жоба авторы өзінің құрылғысы жайында мақтанышпен айтады. Оның ойлап тапқан модулі дәстүрлі жылыту құралдарына қарағанда жанар жағармайды 40%-ға дейін үнемдейді. Өнертапқыш өзінің ең алғашқы пилоттық жобасын мектептің жылыту пунктінде сынап көрген. Шыққан қорытынды қос тарапты да қанағаттандырды. Егер бұрын қарапайым құрылғыға көмірдің жарты тоннасы қажет болса, жаңа жылыту құрылғысы отынды екі есеге аз пайдаланады. Просто очень простая математика. Қарапайым математика. Егер біз жылыту құрылғыларынан қандай да бір үнемділік алуды қаласақ, оның экономикалық тиімділігін ойлай бастаймыз. Менің ойлап тапқан құрылғым отынның 40%-ын үнемдейді. Бұл өз кезегінде ауаға таралатын улы газдардың мөлшерін азайтады. Екіншіден, жылу бөлу құрылғысында циклон жүйесі бар. Бұл жағылған көмірді сыртқа шығармай, ішінде ұстап тұрады. Ол үшін арнайы құрылғылар қарастырылған. Қазандық өзінің көлемінің арқасында жылуды жеткілікті мөлшерде бөледі. Судың жылтылуы бірнеше саты бойынша жүзеге асады. Ал жылу үнемдеуге құрылғының гидродинамикалық қасиеттерінің арқасында қол жетіп отыр. Қарапайым адамға қазандықтың жұмыс істеу принципі түсініксіз болуы мүмкін. Алайда бұл жоба авторының өз құпиясы. Нарықтағы аса үлкен бәсекелестікті ескерсек, бұл түсінікті де. Бүгінгі күні өнертапқышқа қарағандылық Сарыарқа технопаркі қолдау көрсетіп отыр. Это увеличивает эффективность нашей. Мұндай көмек жұмысымыздың тиімділігін арттырып отыр. Қысқа уақыт ішінде өндіріс көлемі артты. Біз алғашқы қазандығымызды 2009 жылы жасаған едік. Біреуін жарты жылда жасап шығаратынбыз. Барлығы қол еңбегімен істелетін. Енді автоматтандырылған құрылғылардың арқасында жұмыс барысы жеңілдеді. Жылыту пешін бір күн ішінде 5 маманның көмегімен жасап шығаруға әбден болады. Аталған технопарктың қаржылай қолдауының арқасында компания өзінің таралым нарығын ұлғайтуды көздеп отыр. Жаңа сатылып алынған заманауи техника компанияның мүмкіндігін арттыратыны сөзсіз. Жаз маусымы жақындап келеді. Сәйкесінше терезелері күнгей жақта орналасқан үй-жайлардың бөлмелеріндегі қалыпты температура жоғарылай бастайды. Бұрын күннің ыстығынан қорғану үшін көп ойланып жатудың қажеті жоқ еді. Әйнектерді ескі газеттер және жалюзилермен бүркеу үйреншікті әдет болатын. Кейіннен олардың орнын желдеткіштер басып, ескі әдетті келмеске келтіргендін. Дегенмен энергияны көп жұмсайтын мұндай құрылғыларда тарих қойнауына кетуі мүмкін. Нанотехнология нарыққа тиімді және ыңғайлы өнімдерді шығара бастады. Бүгінде бөлме температурасын сақтап, энергияны үнемдеуге ықпал ететін жарықты шағылыстыратын үлдір ойлап табылды. Бөлменің қалыпты температурасын сақтау мен желдеткішке кететін шығынды 30%-ға дейін азайту. Жылуды шағылыстыратын үлдірдің артықшылығы болған емес, ол сондай-ақ ультракүлгін және инфрақызыл сәулелерді өткізбей. Оны дайындау барысында құрамына түрлі бояулар, сіңіруші заттар мен металл қосылады. Мұндай үлдір түрін энергоүнемді шыңларға балама десек те болады. Себебі ондай терезе әйнектерінің мөлдірлігі төмен және бағасы да әлде қайда қымбат болып келеді. Энергоүнемді үлдірдің артықшылығын тәжірибелер де дәлелдеуде. Қазір біз инфрақызыл сәулелердің таралуын өлшейміз. Құрылғыны қосамыз. Қазір мұндағы өткізгіштік 100%. Сосын қос қабатты шыныны орналастырамыз. Оның қалыңдығы 4 мм. Күн жылуының өткізгіштігі 63%. Терезеге күннен қорғайтын қара үлдірді қойып көрейік. Оның инфрақызыл сәулелерді өткізгіштігі 63%. Және жылу шағылыстырғыш үлдірді қоямыз. Күн жылуының өткізгіштігі 12%. Өзіңіз көргендей, жылу шағылыстыратын үлдір күн жылуының тек 12%-ын өткізеді. Ольга Уланова мұндай үлдірге деген сұраныстың артып келе жатқанын айтады. Сатып алушылар әйнектерін құр қараңғылап қойды ғана емес, энергияның үнемділігі жөнінде де ойлана бастады. Жылуды шағылыстыратын үлдірге жеке үй иелерінен бөлек мейрамханалар мен бизнес орталықтың басшылары да қызығушылық таныта бастады. Әзірге елімізде мұндай үлдір түрін шығарумен ешкім айналыспайды, сондықтан шетелдік өнімді қанағат тұтудамыз. Жасыл экономика бағдарламасы осымен тәмам. Қоршаған ортаға жанашыр болып, қорғай жүруді ұмытпаңыздар. Көріскенше.